Қазақстанның бас әуе айлағы жаңа Астананың негізін қалаған біртуар саясаткер Нұрсұлтан Назарбаевтың есіміне лайық. Бұл елбасының мемлекетті дамытуға қосқан еңбегі үшін алғыс деп есептейді Орталық Азия елдері бойынша неміс сарапшысы Гюнтер Кнабе. Шетелдік маман әлем бойынша президенттің есімімен әуежайдың атын қою тәжірибесі кең тараған дейді. Мысалы, Кёльн қаласындағы әуе торабы Германияның алғашқы канцлері Конрад Аденауэрдің құрметіне аталған. Ол жаңа Германияның негізін қалаушы, әрі реформалардың бастамашысы болған. Еуразиялық медиа форумға қатысу үшін бүгін Астанаға жол жүрейін деп отырмын. Қазақстанға іссапармен жиі барып тұрамын. Ал осы жолы Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайға қонады екен. Меніңше бұл шешім Қазақстанды дамытуға қосқан үлесі үшін президентке айтылған алғыс есебінде қабылданды. Мысалы, Германиядағы әуежайларға белді саясаткерлердің есімі берілген. Мюнхен әуе торабы Франц Йозеф Штраустың, Дюссельдорф әуе айлағы Йоханнес Раудың, ал Гамбург әуежайы Гельмут Шмидттің есімімен аталады.